Армысыздар, Алатай арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тажмұханова. Қостанай облысының тұрғындары республикада ауыз суға жармай отырған өңірлердің бірі. Одан кейін Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстары бар. Бұл туралы елдің құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы істері комитетінде айтылды. Шенеуніктер тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету үшін ауылдарда су құбыры құрылысының жоғары жылдамдығымен және ауылдарға күрделі блок модульдерін орнату арқылы мәселені шешуге ниетті. Әріптесім тақырыпты жалғастырады. Елдің ауылдары ауыз сумен қалай қамтамасыз етілгенін анық көру үшін Қазақстанда интерактивті карта жасалып, іске қосылды. Бұл ретте үкімет осы жылдың соңына дейін ел халқының 95% сапалы сумен қамтамасыз етуге уәде береді. Мұндай жоспарларды құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитеті жариялады. Күшті аймақтар ел дамуының драйвері ұлттық жобасы аясында 2021-2025 жылдар аралығында республикалық бюджеттен 498 миллиард теңге, оның ішінде ауылдық жерлерге 261 миллиард теңге бөлінеді. Ауылдарға су беруді бақылау үшін қазіргі жағдайда көптеген параметрлер бойынша көрсететін интерактивті карта әзірленіп іске қосылды. Соның ішінде сумен жабдықтауды қамтамасыз ету, қаржыландыру, қаражатқа қажеттілік. Бүгінгі күні интерактивті картаны жетілдіру мақсатында тұрғындардың кері байланысы үшін қосымша функцияларды енгізу бойынша шаралар қабылдануда. Сонымен қатар сумен жабдықтаудың жүйелілігі мен көрсетілетін қызметтердің сапасы туралы ақпарат енгізілетін болады, дейді. Қазақстан Республикасының құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша комитет төрағасының орынбасары Бейбіт Шаханов. Ағымдағы жылы сумен жабдықтау және су бұру жүйелерін салуға және қайта жаңартуға 151 миллиард теңге қарастырылған. Оның ішінде қалаларда 77 миллиард теңге, ауылдарда 74 миллиард теңге. Енді ресми мәліметтері бойынша ауылдық елді мекендерді сумен қамтудың ең көп қамтылуы Алматы, Атырау және Қызылорда облыстарында, ал ең азы Қостанай, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында байқалады. Солтүстік Қазақстан, Маңғыстау және Атырау облыстарының қала халқы орталық қандырылған сумен 100% қамтамасыз етілген. Ең төменгі ауыз сумен қамту Жамбыл облысында байқалады. Сондай ақ ауылдық елді мекендерді сумен қамтудың ең көп қамтылуы Алматы, Атырау және Қызылорда облыстарында байқалады. Ауыл тұрғындардың ауыз сумен қамтылуының ең төменгі деңгейі Қостанай, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Жамбыл облыстарында байқалады, дейді. Қазақстан Республикасының құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша комитет төрағасының орынбасары Бейбіт Шаханов. Қостанай облысында ауыл тұрғындарының ауыз сумен қамтамасыз етілуі небәрі 64.7% құрайды. Олар тек Қостанай облысына ғана емес, бүкіл ел бойынша су құбырын тарту және шағын ауылдарда ауыз сумен қамтамасыз етуге арналған күрделі блок модульдерді орнату арқылы мәселені шешуге ниетті. Қажет болса, оларды оңай орнатып, ауылдан ауылға тасымалдауға болады. Қазақстандықтар коронавирустық инфекцияға қарсы екпені қайтадан алады. Денсаулық сақтау министрлігінің басшысы тиісті жоспарды ұсынды. Олар қарашаның соңында ревакцинациялауды бастауды көздеп отыр. Қосымша екпені бірінші болып медициналық қызметкерлер, тәртіп сақшылары, мұғалімдер мен 60 жастан асқан адамдар қабылдайды. Бұл жағдайда вакцинаның тек бір дозасы қолданылады. Толығырақ келесі сюжетте. Қостанай облысында 322 мың адам немесе вакцинацияланатындардың 64% вакцинаның бірінші компонентін алды. Қостанай Плаза сауда ойын сауық орталығында номер 3-ші емханаға қарасты 29 мың поливинум дерек вакцинацияланды. Жазда вакцинацияға кезек пайда болды. Адамдар әлі келуде, енді бұрынғыда емес. Адамдардың қадыздың өзінде әлдеқайда аз. Басында адамдар көптеп келді, 200-250 адам. Біз 15 сәуірден бастап жұмыс істеп жатырмыз, бірақ біз әлі жабылмаймыз. Қазір күніне 40-50 адам. Вакциналар әлі де бар. Спутниктік және Қазвак, Коронавак, Хаят, Верасел барлық вакциналар бар, дейді. Номер 3-ші емхананың медбикесі Раушан Молдашева. Бүгінде келетіндердің саны аз болғандықтан қолайсыздықтар бар. Сіз препарат пен ампулаға қажетті адамдардың саны жазылғанша күтуге тура келеді. Алайда қазір медициналық қызметкерлері бейімделген және тұрғындардың ыңғайлылығы үшін байланыс телефондарын қалдыруды сұрайды. Ал адамдар жиналғанда оларға қоңырау шалады. Қазвак, Верасел 2 адамға, спутникте әлдеқайда аз адам жиналу керек. Хаятта бір реттік, Қазвакта біз бірден жасаймыз. Ал спутникте және Қазвакта жинау керек. Біз адамдарға қоңырау шалып, бұлардың деректерін қалдырамыз. Мен баратын кезде жеке телефон соғып шақырамын. Сонымен қатар, қазір ревакцинация деп аталатын мәселе қарастырылуда. Соңғы шешім коронавирус таралуын болдырмау жөніндегі республикалық ведомствоаралық комиссияның отырысында қабылданады. Бастапқыда, мысалы, спутникте вакцинацияланғандар 9 айдан кейін Синофарм, Коронавак, Хаятвакс, Қазковид вакциналарымен қайта вакцинацияланады. Және керісінше, бұл ретте вакцинаның тек бір дозасы ревакцинацияға қолданылатын болады. Қостанайлықтар емханалардағы кезекке ұзақ, кейде екі апта бойы мамандардан қабылдауын күтуге және міндетті
медициналық сақтандыру шеңберінде тегін алуға құқылы ақылы медициналық қызметтерге шағымданады. Мұндай өтініштер әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Қостанай филиалына түседе. Ағымдағы жылдың соңғы айларында 495 осындай шағым түскен. Емделушілерді қолдау және ішкі сараптама қызметін Қостанай қаласындағы номер 2-ші емхана бас дәрігерінің орынбасары Елена Никонкова басқарады. Ол және оның әріптестері өтініштер мен шағымдарды қарау, пациенттердің медициналық қызметтерді алу процесінде туындаған жағдайларды реттеу мәселелерімен айналысады. Орташа есеппен олар күніне 30-ға жуық адамға қызмет көрсетеді. Көбінесе дұрыс дәрігерге жазыла алмайтын немесе ультрадыбыстық зерттеуге талондары жоқ адамдар келеді. Кейде науқас диагнозға күмәнмен қарайды. Енді біз үшін сақтандыру мәртебесі бойынша медициналық сақтандыруды ұсыну өте маңызды. Біз кеңес береміз. Біз оны клиникада шешеміз. Күмән диагнозы қойылды. Біз бұл жағдайда шешуге тырысамыз, дейді номер 2-ші емхананың бас дәрігерінің орынбасары Елена Никонкова. Елена Никонкова қызмет медициналық ұйымның өзінде орналасқанына және басшылыққа бағынғанына қарамастан, олар мәселені осы жерде және қазір шешуге мүдделі екенін атап өтеді. Әйтпесе әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры медициналық ұйымдарға айыппұл салуы мүмкін жағдайға араласады және бұл мысалы олар үшін төлемдерді азайтады. Алайда қордың Қостанай филиалында атап өткендей бұған сирек келеді. Биыл қорға емделушілерден 495 шағым түсті. Өткен жылы 187. Көбінесе олар ұзақ уақыт күтуге және мамандардың жетіспеушілігіне объективті фактілермен байланысты кезекке шағымданады. Бізде тар мамандар жетіспейді. Екі аптадан артық күтуге мәжбүр. Сонымен қатар жабдықтар мен зерттеулер жетіспейді, дейді Қостанай міндетті медициналық сақтандыру қоры филиалының директоры Батырбек Нұрғалиев. Бұл мәселелер облыстық денсаулық сақтау басқармасы арқылы шешіледі. Жолдама немесе зертханалық зерттеулерді беруден негізсіз бас тарту туралы да шағымдар түседі. Және бұл қазірдің өзінде міндетті медициналық сақтандыру схемасы немесе кепілдендірілген медициналық көмек мекемелері бойынша оларға құқылы емделушілердің құқықтарының бұзылуы болып табылады. Қор бұл мәселені емделушілерді қолдау және ішкі сараптама қызметі шешпеген жағдайда адамдар fms.kz ресми сайтына, 1406 байланыс орталығына, қолдау тәулік бойы жұмыс істейтін мобильді қосымшаға және телеграмдағы сақтандыру ботқа хабарласа алатынын атап көрсетеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қостанай облысында параның орташа мөлшері биыл 300 мың теңгеден асты. Сыбайлас жемқорлықпен күресушілер 9 айдағы қызметінің қорытындысын шығару кезінде осындай сан келтірді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері айтқандай, олар тексерісті күшейтіп, облыстың мемлекеттік органдарының басшыларының бірқатарын тұтқындаған. Биылғы жылы елеулі оң нәтижелерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінің айтуынша Қостанай облысы бойынша департамент қызметкерлері қол жеткізді. Енді олар кішігірім қылмысты құқық бұзушылықтарды аз тіркейді. Мемлекеттік органдардың басшылығы арасында жүйелі сыбайлас жемқорлық фактілерін анықтауға көп көңіл бөледі. Сонымен қатар ауқымды профилактикалық шаралардың арқасында өткен жылмен салыстырғанда сыбайлас жемқорлық бойынша қылмыстық істерді тіркеу 2 есеге дерлік 92-ден 49%-ға дейін төмендеді. Олардың 20-сы ауыр. Республикалық, облыстық, қалалық және аудандық деңгейдегі 9 басшы қылмыстық жауапкершілікке тартылды, дейді. Қостанай облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаменті басшысының орынбасары Нұржан Шалов. Шағын және орта бизнес өкілдерінің қызметіне заңсыз араласудың 5 фактісі, көлеңкелі экономиканы патронаттаудың 9 фактісі, мемлекеттік бағдарламаларды іске асыруға байланысты сыбайлас жемқорлық қылмыстарының 17 фактісі, жүйелік сыбайлас жемқорлықтың 6 фактісі анықталды. Соттың санкциясымен азаматтарға арналған үкімет облыстық мемлекеттік корпорациясы бөлімшесінің бұрынғы басшылары қамауға алынды. Олар азаматтарға жол қозғалысы ережелерін білу бойынша теориялық емтихандарды, тапсырусыз ақшалай сыйақыларды берумен айналысатын ұйымдасқан топ құрды және басқарды деп күдіктелуде. Нәтижесінде ережені білмеген жүргізушілерге азаматтардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін көлік құралдарын жүргізуге рұқсат берілді, дейді. Қостанай облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаменті басшысының орынбасары Нұржан Шалов. Тергеу нәтижелері бойынша 36 қылмыс жасады деген күдік 14 қылмыстық іс сотқа жіберілді. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметкерлері тергеу кезінде анықталған бұзушылықтарды жою туралы ұсыныстар жібереді. 30-дан астам ұсыныстарды қарау нәтижесінде 24 лауазымды тұлға қатаң тәртіптік жазаға тартылды. Олардың 4-еуі жұмыстан шығарылды, 2-еуі қызметінен босатылды. Біз Қостанай облысы бойынша параның орташа мөлшеріне талдау жасадық. Ол биыл 323 мың теңгені құрады. Өткен жылы бұл көрсеткіш 221 мың теңгеге тең болды. Тіркелген қылмыстар үшін параның жалпы сомасы 2020 жылы
миллион тенгені. Ал ағымдағы жылдың 9 айында 4,15 миллион тенгені құрады дейді. Қостанай облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаменті басшысының орынбасары Нұржан Шалов. Бөлім қызметкерлерінің байқауларына сәйкес сыбайлас жемқорлыққа ең көп бейім білім беру, жер қатынастары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және денсаулық сақтау салалары. Айтпақшы, медицина қызметкерлерінің ақшалай сыйақыға екпе төлқұжаттарын қолдан жасау және сату фактілері де анықталды. Екі дәрежелі білім жаңа оқыту бағдарламалары түлектердің белсенді жұмысқа орналасуы. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің басшылығы өткен жылдағы жұмысының қорытындысын шығарып, жаңа жоспарларын жариялады. Білім беру мекемесінің ректоры есепті кездесуде атап өткендей, олар өз жұмысын академиялық шеберлік орталығының жоғары мәртебесімен растайды. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректорының халықпен есеп беру кездесуі алғаш рет өткізілді. Онда білім мекемесінің басшысы Алма Досанова университеттің бір жылдағы жұмысының қорытындысын шығарды. Олар өте әсерлі болып шықты. Мысалы, олар бірінші курс студенттерін магистратура мен докторантураға көбірек қабылдады. Ал студенттер контингенті өткен оқу жылымен салыстырғанда 10%-ға дерлік өсті. Өткен жылмен салыстырғанда 50%-ға көп үміткер қабылданды. Бұл өте жоғары тиімді көрсеткіш. Бұл біздің талапкерлермен ата-аналардың сенімі. Біз білім беру бағдарламаларын жетілдіру, заманауи стандарттар мен жаңа мамандықтар атласы бойынша байыпты жұмыс жасаймыз, дейді Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досанова. Айтпақшы, Алма Досанова жаңа мамандықтар мен білім беру салаларына көп көңіл бөлді. Университетте мақтануға тұрарлық нәрсе бар. Мұнда оқу бағдарламасы жаңартылып, жаңалары енгізілуде. Мысалы, мейрамхана бизнесі және қонақ үй бизнесі, агроөнеркәсіптік кешендегі заманауи технологиялар мен көлік, жасыл өмір технологиялары, агроинженерия. Машина жасау мамандығын таңдағандар Қазан федералды университетінің дипломын да алады. Осылайша біз университет мәртебесі бойынша жұмыс жасаймыз. 2021 жылы біз өз дипломдарымызды ұсындық, және бұл жаңа міндеттер. Сондықтан бұл дипломдар сұранысқа ие, бізде жұмыс істейтін нәрсе бар, дейді Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досанова. Қостанай облысында автомобиль өнеркәсібі белсенді түрде дамып келе жатқанын ескере отырып, университетте инженерлік орталық құрылуда. Бұл осы саланың кадрларын даярлауға арналған алаң болады. Қазірдің өзінде КамАЗ зауытымен ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. 40-қа жуық студент Набережная Челныйда өндірістік тәжірибеден өтті. Бірақ бұл да барлық жаңалық емес. Сіздің ұсыныстарыңыз бізде жұмыс істеп жатыр. Біз емтихандардың сертификатталған орталығын аштық. Бізде мамандар жеткілікті. Мұндай курстар құрылады, дейді Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досанова. Айтпақшы, университет Ресей мен Литваның 6 жоғары оқу орнымен ынтымақтастық туралы тиісті меморандумдар мен келісімдерге қол қойған. Есептік кездесуде ректорға жалақыларға қатысты сұрақтардың бір бөлігі. Былтырдан бастап мұғалімдердің жалақысы Алма Досанованың айтуынша орташа есеппен 30%-ға өсті. Осы жылдың қыркүйегінен бастап олардың жалақысы қайтадан өседі. Егер мұғалім ағымдағы жылдың ақпанда 150 мың алатын болса, қыркүйекте мұғалім 248 591 теңге алды. Министрдің тапсырмасы толық орындалғанын көресіз, дейді Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің ректоры Алма Досанова. Ректор өз түлектерінің жұмысқа орналасуын университет жұмысының оң көрсеткіші деп атады. Бұл шамамен 85%-ды құрайды. Педагогикалық және IT бағыттарының түлектері сөзбе-сөз үзіліп кетеді. Алма Досанова осылайша олардың академиялық шеберлік орталығы ретіндегі жоғары мәртебесін растайтынын баса айтты. Осындай ақпараттармен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.